Хей, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Нью Брайан арнасы. Достар, бүгін біз, иә, әдеттегідей Блак Россияда емеспіз. Бүгін біз, өздеріңіз көріп отырғандарыңыздай, Clash of Clans ойнайтын боламыз. Иә, достар, короче, осы Clash of Clans ойынын ойнайтын болсаңыздар, в общем, бізге көмек керек. Иә, біз негізі КВ шығайын дегенбіз, бірақ, в общем, бес адам, оған бес адамға табылмай жатыр, короче, клан. И сол бір тағы бес алты бала керек. Бір жерлері нормально и жерлерің бір мықтылау болу керек және де шабуылдап, сөйтіп атака жасап білулерің керек. В общем, біздің, иә, кланға кіріп, в общем, КВ шығайын десек, короче, осы енді. Сондықтан, короче, бізге көмек беріп жіберіңіздер. Міне, кланның дәл аты осындай. Міне, скриншот жасап алыңыздар. Міне, достар, в общем, кланның аты Адай и Ислам. Достар, дәл осылай копировать етіп, копировать, скрин етіп алыңыздар. Достар, бізге срочно көмек керек. Иә, өзіміз қабылдамаймыз, кіретін қылып қойдық. Короче, үстін басасыздар, ту осындай. Міне, достар, басқасына кіріп кетіп жүрмеңіздер. Адай Стан деген көп, қазір көрсететін боламын. Мына жерге жазыла ма? Давай, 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 жазылмай жатыр, короче. О, міне, Адай и Стан, өйстіп жазасыздар. Міне, іздейсіздер. Сол кезде, міне, көріп тұрғандарыңыздай, Адай Стан деген клан көп. И міне, ас жағында, міне, осы клан, короче, біздікі. Соған үшін көмек срочно керек бізге. Достар, көмектесіңіздер бізге. КВ шығатын едік, просто оған адам жетпей жатыр. 10 адам болу керек КВ. И бес адам негізі істеп көргенбіз, бірақ, короче, КВ-ны таппай жатыр. 5-ке 5 ешкім шықпайды екен. Сондықтан 10-ға 10 шығып көретін боламыз. Егер жерлерің мықты болып жатса, бізге кіріңіздер осы, міне, дәл осы кланға. Және де, достар, в общем, ратушаны үлкейтпес бұрын осындай заттарыңызды до конца бірінші тіреңіздер. Міне, мен до конца тіреп жатырмын. Енді ратушам 5-те әзір, мен новыйдан бастаған болатынмын. Енді, в общем, мыналарды үлкейтеміз. Кіреміз дегендер болса, в общем, комментке жазыңыздар. В общем, жерлеріңізді көрсетіңіздер. Описаниеда ВК болады, соған ВК-ма жіберіңіздер жерлеріңізді скрин етіп. И, в общем, кіргіземіз десек, мен айтатын боламын, сол кезде кланға кіресіздер. Ал егер жерлерің әлсіздеу болып жатса, енді дамытқаннан кейін кіргізетін боламыз. Ал ендеше, давайте, сіздермен болған Нью арнасы. Дака, дака, ой, достар, иә, қателесіп кеттік. Давайте, сіздермен болған Нью арнасы. Кірем дегендер обязательно ВК-ға жазыңыздар.